конституцияны мүдірмей жатқа қайтаты ол аз десеңіз күрделі есептердің түйінін опыңай тарқатады түрлі епкелерді айныт жасайтыны тағы бар бұл ерекше өнердің иелері ойын баллар дегенге сенесіз бе сенбесеңіз экранға жақынырақ отырыңыз әріптесім жандос темірғали дарынмен даралаған мұхтар ахмет хусейн есімді балғындармен жүздесіп талантын көзбен көріп келді құдды бір мультфильм кейіпкерлерінің шеруі сияқты иә бұл дүкеннен сатып алынған дайын ойыншықтар емес 12 жасар хусейіннің өз қолымен жасаған шедевірлері үш жасынан бастап ермек сазы ермек еткен балақайдың жеке коллекциясында қазір төрт жүзден астам туынды бар үлкені алақандай ал кіп кішкентайы бір теңгенің көлемінен де шағын соған қарамастан детальдары қанық хұсейін әр туындыға кемі бір сағат жұмсайды енді қалтамда көк тиыным жоқ түсірілім барысында бізге алдар көсенің персонажын жасап берді тура мультфильмдегідей айтты. Айт. идея болу керек Мені көріп содан басынан бастап өйткені басы өте қиын жасау шаршаймын бірақ жасап болған кезде көріп рахат алам. 14 төртінші есепте біздің берілгенімізде мұхтардың ойнауға уақыты жоқ бар зейіні математикада күнне 3-4 сағатын күрделі пәнді меңгеруге арнайды өзі бесінші сыныпта оқи тұра жетінші сыныптың есептерін шемішкеше 40-тан астам түрлі формуланы жатқа білет, зерделі халықаралық мектебінің толық грант иегері қатысқан олимпиадаларынан жүлдесіз қайтпайды кіл бірінші орын ойын ойнағаннан гөрі есеп шығарғанды жақсы көремін ә, мен есеп шығарғанда өзіме жақсы мотивация аламын мақсатым Ә, математиканың алты шешілмейтін есебін шығару ә, және мен осы жақсы ізденіп жатырмын ал жеті жасар ахметтің өнерін қайталайтындар кемде кем дегем? ол 5 жасында конституцияны толық жаттап алған ұстазы анасы зерегулан, абайдың шығармаларында да зердесіне тоқыған сұрасаңыз алпамыс батыр жырынан да айта жөнеледі арманы біріккен ұлттар ұйымында жұмыс істеу біз түсірілім кезінде заңның бөлімдерін ғана сұраған едік мүдірмеді бірінші бөлім жалпы ережелер екінші бөлім адам және азамат үшінші бөлім президент төртінші бөлім парламент 5 бөлім үкімет алтыншы бөлім конституциялық сот жетінші бөлім соттар және сот төрелігі прокуратура адам құқықтары жөніндегі уәкіл ахмет мұхтар хұсейін биікке ұмтылған ұландардың жұлдызды шағы енді басталады өйткені елден ерек өрендер ұлттық арнадағы дара бала жобасында өнер көрсетпек жаңа бағдарлама күзде қалың көрерменнің назарына ұсынылады жандос темірғали айсұлу жақып бауыржан Бөрілбай, қазақстан ұлттық телеарнасы астана